26 маусым халықаралық нашақорлыққа қарсы күрес күні орай нашақорлықсыз болашақ атты жастар акциясы өткізілді. Аталған жиынның басты мақсаты қандай? Толығырақ арна тілшісі жалғайды. Алдымен жиынға жиналғандырға нашақорлықтың адам ағзасына берер зиянымен күресу жолдары жайлы баяндама оқылды. Біздің жас, өркендеп келе жатқан мемлекетіміз үшін нашақорлыққа қарсы тиімді күрес еліміздің келешектегі өркениетті, тұрақты және оң жолмен дамуына әсер тигізетін аса маңызды фактор болып табылады. Іс-шараның өтудегі мақсаты да осыны дәріптеу болып табылады, дейді ұйымдастырушылар. Бүгінгі күні 26 маусым халықаралық нашақорлыққа қарсы күрес күніне қарсы орай Тараз қаласы әкімдігі сонымен қатар Жамбыл облысы полиция департаменті нашақорлыққа қарсы іс-қимыл басқармасымен бірлесе отырып үлкен ауқымда іс-шара ұйымдастырып отырмыз. Бұл іс-шара дәл қазіргі уақытта тек қана бүгін ғана емес, арнайы бекітілген жұмыс жоспарына сәйкес ұйымдастырылуда. Жалпы осы нашақорлыққа қарсы күресте бүгінгі таңда орталық тараппен осы полиция департаментімен бірлесе отырып барлығы 20-ға жуық іс-шара ұйымдастырылып, оған 3000-ға жуық қаламыздың тұрғындары мен жастары қамтылған болатын. Сонымен қатар қаламыздағы осы қауіпсіз қала жобасы аясында да осы нашақорлықтарды жарнамалайтын граффити жазуларды өшірген болатынбыз. Сонымен қатар спорттық іс-шаралар, семинар, тренингтер, кинология орталықтары мен әртүрлі бағыттағы іс-шараларды ұйымдастыруға келеміз. Өз кезегінде іс-шара жалғасы концерттік бағдарламамен тәмамдалды. Фархат Қаумен, Аслан Қожахметов, Азамат Бескенов, 77 News.